Батыс Қазақстан облысында сұйытылған газ бағасы қымбаттап кетті. Бұған дейін 39 теңгеден босатылған сұйық отынның бағасы қазір 54 теңгеге кеткен. Ол жекеменшік газ құю бекеттерінде 70-75 теңгеден де сатылып жатыр. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің газ құю бекеттерінде тағы да ұзынсонар кезек пайда болған. Себебі мұндағы көгілдір отын жекелеген газ құю бекеттеріне қарағанда 15-20 теңгеге арзан. Сондықтан жүргізушілердің көбі осында келіп, газдың әр литрін 54 теңгеден алып жатыр. Облыста жалпы саны 200 мыңға жуық көлік болса, соның 6 мыңдай сұйытылған газбен жүрет. Ал газ құю бекеттерінің саны 40 шақты. Жайық мұнай компаниясынан оларға ай сайын 2000 тонна газ жөнелтіліп отырады. Бағаның қымбаттауына аталған кәсіпорын тарапынан жұмсалатын шығындардың өсуі әсер етіп отыр, дейді мамандар. Переходить все машины, чтобы переводили на газ. 140 мың теңгемді шығындап, көлігімді көгілдір отынға көшіріп едім. Газдың литрі 54 теңге болып кетті. Оның өзін кейде талонмен ғана босатады. Осындайда жекелеген газ құю бекеттерінен 70-75 теңгеден аламыз. Ай 80 маркалы бензиннің құнымен шамаласып қалды ғой бағасы. Бағаны бақылайтын мекемелер қайда қарап отыр? Олар газда жайық мұнай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен алады. Газ бағасының қымбаттауына сол компанияның көгілдір отынды көліктерге құюға кететін шығындарының өсуі себеп болған. Біз қазір олардың берген ұсыныстары мен онда көрсетілген шығындардың дұрыс-бұрыстығын тексеріп жатырмыз.